Кыргыз Республикасының экс-президенті Алмазбек Атамбаевқа бұл тартпау шарасы қолданылды. 1 май аудандық сотының шешімімен ол 26 тамызға дейін қамауға алынды. Елдің бұрынғы басшысы мемлекеттік ұлттық қауіпсіздік комитетінің тергеу изоляторында болады. Еске салайын, Атамбаевты ұстау операциясы 2 күнге жалғасып, оған 2000-ға жуық тәртіп сақшысы жұмылдырылды. Қарулы қақтығыс кезінде бір адам қаза тапты. Кейін жағдайды ушықтырмау үшін экс-президент өз еркімен берілді. Ал оның жақтастары Алмазбек Атамбаев отырған көлікті жолдан өткізбей қарсылық танытты. Мұнан соң Бішкектің орталығына жиналып, түн ортасына дейін наразылық шеруін өткізді. Бішкекте сауда орындарының иелері дүкендерін қарақшылар мен тонаушылардан қорғау үшін жеке күзет топтарын құрған. 2005-2010 жылдардағыдай билік пен оппозиция арасындағы қақтығыс кезіндегі ұрлық қарлықтың қайталануынан қорыққан саудагерлер күні-түні дүкендерін күзетуге мәжбүр. Сондай-ақ 2 күннің ішінде Атамбаевтың жақтастары мен арнайы жасақ арасындағы қақтығыстардан 100-ге жуық адам зардап шеккен. Бұл туралы Қырғызстанның денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Оның 53-і ауруханаларға жеткізілсе, 21-і экс-президенттің үйінде медициналық көмек алған. Атамбаевтың жақтастары ғана емес, арнайы жасақтың 11 қызметкері әртүрлі дене жарақатын алып, әскери госпитальға жатқызылған.